سلامتسыз ба, кымбатты менің көрермендерім. Бүгін сіздерге мен мынадай керемет тағамның бір түрін ұсынбақпын. Қараңыз, іші қандай піскен. Сондай тамаша енді. Соны сіздермен біз бүгін қазір жасап көрейік. Бұл керемет тағамды жасау үшін бізге керекті азық-түлік. Көп азық-түлік кетпейді. Көріңіздер. Әне мынау. Бірінші гарнирін дайындап алайық дедік. Кішкентай күріш алдық. Бір кесе мына қара құрма алдық. Сарымайға қолын алып отырмыз. Қара құрма да пайдалы. Күріш те пайдалы. Қорып алымыз дағы. Дәмде үштеріміз салымыз. Үш жерде қалаған дәмде үштеріміз салымыз. Құзан өріміз. Дәмін өріміз. Әні, соң қойдық. Тұзының дәмде үштерін бәрін салдық. Әне, кішкентай қайнатымыздағы астын жай қойып, бір 20 минутке қалдыруымыз керек. Әне, пиязын майдалап, мейлінше майдалап тұраңыз. Әне, құрылғыдан өткізіп, майдала жіберсеңіздер де болады. Қалай майдаласаңыздан болады. Әне, қол бетпен батырмын. Дәмде үштерің қосыңыз. Қалаған дәмде үштеріңіз. Пияз әдемілеп майдалап алдық. Енді осын әдемілеп ұрып алу керек. Әне бұна бірдей ғып домалақтап алыңыз. Біреу үлкен, біреу кішкентай болып қалмасын. Көріңіз. Мәдім, құзанақты тұрап алып өрек. Құзге өте қажет болады. Мәдімна көкші өзімізді майдалап тұрауымыз керек. Мәдім, 5 жұмыртқасын салып қойдық. Енді бізге осы жұмыртқаларды араластырып алымыз керек әдемлеп. Сосында көкшебінде қосып қойымыз өре осыған. Енді мұна әрімшікті сұйырды, енді мұна өкіштен өткізу алымыз керек. Бұл керемет тамақ болуға дейіз. Қазір көрем. Мені мұна кеселерімізді дайында қойдық. Оған жаңа май қоймасақ. Асты жабысып қалуы мүмкін, сондықтан байларыңызды құйып болыңыздар. Сосын ол майды жағып болу керек. Жәнді ағына. Қазақша ойы өрнектелген кеселерім бар. Кереме тойылар саған қой кесеге. Жасаған адамдарға рахмет осы кесен. Енді бұны майлап алдық. Енді бұл жерге нау етімізді салуымыз керек. Әр қайсына бөлік-бөлік. Бұны алды кесеге алды ет. Енді бұны қолмен жан-жағын жазуымыз керек. Thank you.
Мен біртінде осылай әдемілеп жайып шығыңыздар. Мені жалғастырып атырмаз, аяқталып қалды. Менің қолымның әжіміне қарамай қойыңыздар. Себебі 60-тан асқан соң, қарттық келген соң қолдар осындай болады. Еңбек адамының қолы дейді бұны. Ана Лұқпан жолдасып 50-ге толғанда ән кешінде айтады ғой. 50 жолым бар, жүріп өткен. Сол сияқты менде 65 жол. Сондықтан әжіміне қарамай ақ қойыңыздар. Міне мынау үрімшікті түбіне салып атамыз. Міне, енді осының үстіне мынау қызанақ салыну керек. Кереме дайын боп тұрамыз. Асын өшіріп қоямыз. Міне, қызанағын салып қойдық. Енді бізге екі қасықтан жұмыртқа араласқан, жұмыртқа мен көкшіп араласқан сұйықтығымызды құямыз. Керемет таң болады. Мен жұмыртқамыз кетті. Енді үшерге сиырымызды саламыз. Сиырдан бұрын сары май салып жіберу керек. Ізлеп тұрады. Әдемі дәм береді сармай дегеніңіз. Қазір. Сосын барып жұмыртқаны құйымыз керек. Енді бетіне сыр. Бұны көбісі манды пеште пісіріп жатыр екен қыздар. Біз духовкада, қазір духовкаға барады. Міне 30 минут тұрды, қараңыз. Керемет боп піскен ғой духовкада. Қараңыз, қазір дастарханға барады. Міне мынау ыдысқа ішіне ыдыс салып солай үңгі жасаймыз. Міне үңгіміз шықты. Қараңыз. Жан жағында шашылуы мүмкін. Ондай-ондай болады. Енді мынау жаңа пісіп шыққан етімізді. Міне. Енді осылай қараңыз қандай әдемі болды. Енді бұл жерге қызанақ салсаңыз да болады. Жанына. Енді бұл жерге көкшік керек. Қалай көркім десеңіз де өзіңіз білесіздер. Көркімдік қажет болады. Тамақ тапарғанда көркімдікке көп мән береді тамақ жейтін адамдар. Сондықтан қараңыз, мынау керемет таған болды ғой. Духовкада піскен керемет кешкі ас дейсіз ба? Түскі ас дейсіз ба? Қараңыз, қандай керемет болды. Енді осы менің әдісім ұнаса, лайк басып, комментарий жазып, ойларыңызды ортаға салыңыздар. Сіздер де пісіріп көріңіздер, қалай болады екен. Қазақтың қыздары, келіншектері пісіріп жатыр осыны әлеуметтік желіде. Менің осы әдісіме лайк басып,
ұнаған болса, комментарий жазып, ойларыңызды ортаға салыңыздар. Астарыңыз дәмді болсын.